Қарлығаш пен шортан ертегісі. Бір әдемі өзеннің жағасында өмір сүрген шортан мен көктемнің жаршысы болған қарлығаш дос болыпты. Бір жылы елге қатты қуаңшылық түсіп, өзеннің суы тартылып, балықтар ауыра бастайды. Өзеннің айналасындағы ағаштар да қурап, шөптер сарғайып кетеді. Шортан өзеннің азайып бара жатқанын көріп, уайымға батады. Досым қарлығаш, сен аспанда самғап, алыс жерлерді көресің ғой. Осы қиындықтан шығудың бір жолы бар ма екен? Деп сұрайды шортан. Қарлығаш көкке көтеріліп алысқа көз тігеді. Ол жақын маңда бір үлкен тау барын, сол таудың ар жағында сарқырап аққан өзен бар екенін байқайды. Досым, мен бір шешім таптым. Тау асып үлкен өзеннен су тасып әкелуге болады, дейді қарлығаш жігерлене. Осылайша қарлығаш қанатымен су тамшыларын тасып өзенге тамызады. Оның жанкешті әрекетін көрген басқа құстар да көмекке келеді. Күндіз түні олар бірінен соң бірі су тасыды. Ақыры олардың еңбегі зая кетпей, өзен қайта толып, балықтар аман қалады. Шортан мен барлық су жануарлары қарлығашқа және оның достарына алғыс айтып, ризашылығын білдіреді. Сенің кішкентай ғана денеңмен жасаған үлкен жақсылығыңды ешқашан ұмытпаймыз, дейді шортан. Содан бері қарлығаш қай жерде жүрсе де, адамдар да, жан жануарлар да оны құрметтеп, қасиетті құс деп санаған екен.